пайдалы жеті әдет кей адам мықты денсаулықтың қожайыны атану үшін көп уақыт көп күш керек деп ойлайды алайда бір ғана минутты қажет ететін әдеттер арқылы денсаулыққа оң әсер беруге болатындығын ешкім біле бермейді мүлде еш нәрсе жасамағанға қарағанда бір минуттық әрекеттің артықшылығы көп мәселен бір минут секіргішпен секіру жүрек жұмысын жақсартады ал күн сайын бес адамға алғыс айтатын болсаңыз әлемге күліп қарауды үйренесіз бүгін өздеріңізге дәл осындай пайдалы әдеттер туралы әңгімелегіміз келіп отыр бірінші тіл тазалығы тістің құрттауы мен тіс шиегі ауруларының пайда болмас үшін әр күні тісті сапалы щеткалармен тазалау керек және тіс тазартуға арналған жіпті қолданған жөн мұны білесіз тіс гигиенасын сақтаудағы тағы бір маңызды қадам тіл тазалығын сақтау тілдің артқы жағында бактериялар жиналып жағымсыз иістің шығуына себепкер болады сол себептен де тілдің ұшынан түбіне дейін тазалап тұрыңыз мұны күніне бір минут жасағаның өзінде тағам қалдықтарынан тазарып бактериялардан арылып жағымсыз иістен құтыласыз ол үшін дәрханадан арнайы тіл тазалауға арналған құралды сатып алғаныңыз дұрыс Шындаққа түшкіру түшкіргенде жаныңызға әрдайым орамал бола бермейді осындай тығырықтан шығу үшін шынтағымызға немесе білекке арқа сүйейміз мәдениетсіз мен, бұл сіздің денсаулығыңыз үшін өте пайдалы алақаныңыз әрдайым таза бола бермейді микробтардың тарауына жол ашатындықтан оған сенім артпағаныңыз жөн сондай ақ шынтақ ұсақ микробтардың ауаға таралуына мүмкіндік бермейді бұл ешбір адамға зияныңыз тигізбейсіз деген сөз мұны жастың да кәрінің де бәрінің білген абзал суды лимонадқа айналдыру егер қарапайым ауыз суы дәмсіз көрінсе оның жаңа бояу мен жаңа дәмге ие болуына мүмкіндік беріңіз стаканға немесе кесеге бірнеше түйір лайм лимон немесе апельсин салыңыз Таң құлпынай сынды жидектер де жарайды одан да ерекше сусынды қалайсыз ба бір тал жалбыз бен түйір киви немесе қияр салыңыз сұйық ішу денсаулыққа өте пайдалы ал осындай сусындар сіздің тәбетіңізді оятады әрі зиянды көп газды сусындардың орнын алмастыра алады әдетте адамдар бір тәулікте ағзаға қажетті мөлшердегі суды уақытылы ішпейді ағзаңыз ащы немесе тәттіні талап етіп тұрса су ішетін уақыт болды деп біліңіз әйелдер күніне тоғыз стакан ерлер он үш стакан су ішуге тиіс көзді демалдыру қаншама қызметкерлер мен студенттер уақытының көп бөлігін монитор бетіне қараумен өткізеді дұрыс отырмау немесе жарықтың нашар түсуі бас ауруына келіп соқтырады бұл синдром компьютерден теріс айналғанда жоғалып кетеді көзіңізді монитордың қастандығынан сақтау үшін жиі үзілістер жасап тұрыңыз окулист мамандар 20 жиырма жиырма ережесін ұстануға кеңес береді компьютер алдында жиырма минут отырғаннан кейін 20 сантиметр алыста тұрған затқа жиырма секунд бойы қарап үйреніңіз осындай қысқа үзілістер шаршауды азайтып тұрақты жұмысты қамтамасыз етеді орындықтан да тұрып жақсылап керіліп алған жөн тартылу қан айналымын жақсартып дене мен ойды серіктеді жыл бойы күннен қорғайтын крем қолдану соңғы зерттеулердің нәтижесі бойынша әр күн сайын күннен қорғайтын кремді қолдану екі бірдей пайда әкелетіндігі дәлелденді күннен қорғайтын крем теріні кәрілік белгілерінен сақтап терідегі қауіпті аурудың пайда болуын қаупін азайтады осындай қорытынды айтқан австралиялық ғалымдар күннен қорғайтын кремді жиі қолданатын әйелдер мен ерлердің өз қатарластарынан әлдеқайда жас көрінетіндігін байқаған олардың беттерінде әжім де қара дақтар да аз сондықтан да қартаю үдерісін баяулатқыңыз келсе таңертең жуынғаннан кейін кез келген ауа крем жағып жүріңіз Ысқыштық қысқа толқынды пеште қыздыру үйдегі ең лас жердің унитазда гардеробта емес ыдыс жууға арналған ысқыш екендігі толықтай дәлелденген олар көбіне шеке етті сүрту үстел үстін тазалау немесе ыдыс жуу үшін қолданылады оның ұсақ тесікті құрылымы тағамнан пайда болған бактерияларды зеңдерді саңырауқұлақтарды жинап алуға ең идеал жағдай туғызады микробтардың таралуын тоқтату ысқышты заралсыздандыру үшін оны әр кеш қысқа толқынды пешке немесе ыдыс жуатын машинаға 30 секунд бойы салып қойыңыз ысқышты пештен шығарарда абай болыңыз ашуланғанда онға дейін санау ашуыңызды басу үшін сіз онға дейін санаңыз және әрбір сан сайын терең демалыңыз осы бір қарапайым әдіс бойды билеген ызадан құтқарады санақ ойды алдайды осы уақытта кері әсер беріп тұрған жағдайда немесе адамды ұмытып басқа нәрсеге көңіл бөлесіз он санынан кейінде ашуланып тұрсаңыз әрмен қарай санай беріңіз әр саннан кейін терең демалуды да естен шығармаңыз тынышталып эмоцияңызды басқара алатын жағдайда тоқтауға болады осы айтылған пайдалы әдеттер сізге ұнады деген ниеттеміз видео бағалап достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер